Minimum da kurun tronca koy. Tekniği atalım acerin bak. Teşekkür ederim lan. Minöz. Tek. Kişiler, kurmetli okuslar. Kadrim netikili ekirimiz yendi bastılad. 18 adam kosulup durukin kadirge. Can silkanı biz bir neşe rete özgürtüp aldık da. Durus bulmaydır. Жақсы онда. Бастай берейік. Сіздерге дауыс естіліп тұр ма? Да жазып жіберсеңіздер, естіліп тұрса. Tejak sonunda bastay birik. Ben de buna kışkine. Şan iyi körünbe kaldı. Sizlerin jazgandarınız. Onda birinci sıraktan bastay birik. Şimdi bugün bizde vaxt jağınan kışkine tığızdau. Jıldam bırak ayaqtaymız. Sen teoriyal sıraktardı jıldam kıraymız. Esepteri toluğumen şağıramız. Onda birinci sırak. Duruş şaup kaysı bolu gerek sizlerde. Na teñdeu berilgen tepe teñdikti solğa ağıstıratın faktorlar deydi. Yani sizlerde resa egzotermi alıp ek so2 plus o2 teñ ek so3 plus q deydi. Bizge tepe teñdikti solğa qaray ağıstıru kerek. Sonda v bolu kerek deydi. Ya bizde oñ resamız egzotermiyalık bolup tur, onda sol resamız endotermiyalık bolat degen söz. Minus q men.
Al endi. Onda biz mınau bağıtqa qaray ayıstıru üçin temperaturanı arttıru kerekpiz. Endi mınau jawaptardı qarasaŋızdar, iki dürüst jawap bar mına jerde. Tağı qay jawap dürüst bolu kerek sizlerde. Biri temperaturanı arttıru, joğarlatu. Tağı bir dürüst jawap bar mına sıraqta. Так, E болмайды. B дейді. Ya B біз белгіледік, температураны жоғарлату дегенді. Тағы бір дұрыс жауап бар сіздерде. Мынау сұрақ өзі бүгінгі сұрақ сіздердегі, бүгінгі ОБТ-ның сұрағы. Ішінде қате кеткен. Ya, A жауап дұрыс. Аяна дұрыс жазып жатыр, Нұрбол жазып жатыр. Так. Бұл жерде SO2 концентрациясын. Біз кезген бір заттың концентрациясын төмендетсек, кезген бір заттың концентрациясын төмендетсек, тепе-теңдік соның өзіне қарай ығысатын еді. Мына жерде А жауапты қарасаңыздар, SO2-нің концентрациясын кеміту деп тұр. Онда SO2-нің концентрациясын кемітсек, соның өзіне қарай тепе-теңдік ығысады. Ол да солға қарай. Так, сонда мынау бүгінгі сіздердегі тесттегі бірінші қате сұрақ. Ең бірінші сұрақ өзі қате сұрақ. Так, келесі екінші сұрақ. Onda dürüst cevabımız A және B. Енді сендер тестте айтпақшы. Осы сұрақ егер сіздерге келіп жатса, онда температураны жоғарылату дегенді белгілеңіздер. Өйткені менің ойымша мынау жерде SO2, SO3 деп жазам деп солай қате кеткен болуы мүмкін. Тесттің кодында сіздерде SO3-тің орнына SO2 деп жазып кеткен болуы мүмкін. А егер сізде температураны жоғарылату дұрыс емес десе, онда апелляцияға бере аласыз бұл сұрақты. Екінші тапсырмада тұрақты валентті екінші топ алтыншы период элементі дейді. Бұл жерде сіздерде периодтық кесте екінші топ, яғни сіздерде мынау екінші топ, осында алтыншы период. Сутек сіздерде бірінші, екі, үш, төрт, бес, алты. Сонда сіздерде екінші период алтыншы топ бар болу керек екен. Дұрыс жауап сіздерде Б болу керек. Bari. Екінші топ, алтыншы период. Бұл оңай сұрақ. Келесі үшін сұрақ. Натрийдің сумен реакциясы берілген. Теңдеуіндегі тотықсыздандырғыш алдындағы коэффициент дейді. Енді мынау реакцияда сіздер. Тотықтырғыш, тотықсыздандырғышты білмесеңіздер де, бір нәрсе естеріңізде болу керек. Ол тотықтырғыш та, тотықсыздандырғыш та ол реагенттерде болады. Яғни бастапқы заттарда болады. Өнімде тотықтырғыш, тотықсыздандырғыш деген жоқ. Тотықтырғышта, тотықсыздандырғышта ол реагентті болады. Ал енді қарап отырсаңыздар, мына жерде реакцияны өзі теңестіріп берген сіздерге. Екеуінің де коэффициенті 2. Онда сіз тотықтырғыш, тотықсыздандырғышты білмесеңіз де 2 деген жауап дұрыс сенсіз. Енді екеуінде де жауап коэффициенті 2. Қайсы болса да, тотықтырғыш болсын, тотықсыздандырғыш болсын, бәрібір 2. Ал енді нақты біз оны қалай анықтаймыз? Онда натрийдің тотығу дәрежесінде 0-ден +1-ге дейін артты. Онда біз егер тотығу дәрежесі артатын болса, ол электрон береді дейтіміз. Минус 1 электрон, бұл жерде 0-ден 1-ге дейін артты. Ал онда ол тотығады, тотықсыздандырғыш болады. Электрон беретін зат тотықсыздандырғыш болады. Сонда бұл жерде тотықсыздандырғышымыз натрий коэффициенті 2. Келесі. Хлор атомының электрондарының энергетикалық деңгейге таралып орналасу дейді. Яғни бұл хлор атомының жағы топ энергетикалық деңгейге бөлінуін сұрап отыр. Хлор атомындағы электрондардың. Да, хлор сіздерде 17-ші элемент. Сонда дұрысы сіздерде 2, 8, 7 болу керек. Яғни бірінші қабатта 2, екінші қабатта 8, үшінші қабатта 7. Сонда дұрыс жауап сіздерде Д болу керек. Келесі. Этанолға тән емес реакция. Енді мынау жерден шатасып кетпеу керек сіздерге. Этанолға тән емес реакция дейді. Қай жауап дұрыс болу керек сіздерде? Д деп жатыр. Так, тотығу дейді. Этанолға тән емесіміз. Д жауап. Так, онда айырылу реакциясы бар ма жоқ па соны қарайық. Мынау жерде мысал. Этанолдан. Бізде этилен және суды түзу. Бұл сіздерде айырылу реакциясы болып саналады. Өйткені біз бір заттан екі өнім алып жатырмыз. Ал енді дәл осы реакцияны біз мынау реакцияны
дегидратация деп айтамыз. Дегидратация. Өйткені реакцияның нәтижесінде сіздерде суды бөліп жатыр. Суды бөлетін реакцияны біз дегидратациялану реакциясы деп айтамыз. Сонда А мен С жауап ол этанолға тән. Енді мынау жерде келесі берілген реакциямыз этанолдың оттекпен, яғни тотығу реакциясы. Ол егер спирттеріміз тотықса, онда бізде альдегид түзілетін еді. Мынау бізде сірке альдегиді. CH3 COOH. Сірке альдегиді. Яғни спирттер тотыққанда альдегид түзілетін еді. Біріншілік спирттер тотыққанда. Онда тотығу реакциясы да бар. Орын басу реакциясы. Орын басу реакциясы сіздер осы жылғы ОБТ-да көп келіп жатыр, мысалы, спирттердің натримен реакциясы. Этанол натримен әрекеттесіп, натрий этил аты және сутек түзеді. Сонда бұл жерде сіздерде орын басу реакциясы да бар, сонда жоғы сіздерде изомерлену. Изомерлену реакциясы жоқ деген сөз. Енді жалпы этанолдың өзінің изомері бар ма деген? Мысалы, CH5-тің CH3 Надай диметил эфирі деген эфир бар, диметил эфирі. Бұл этанолға изомер, а бірақ біз оны этанолдан ала алмаймыз. Мына диметил эфирді сіздер метанолдан аласыздар. Сол үшін этанолда изомерлену деген жоқ сіздерде. Мысалы этанолда мына диметил эфирін, яғни изомерін алатын реакция жоқ. Дұрыс жауабымыз сонда В екен. Келесі, моносахаридтер орналасқан қатар дейді. Сабақ сақтала ма дейді? Иә, сақталады. Моносахаридтеріміз. Қай жауап болу керек? Глюкоза малтоза, глюкоза фруктоза, фруктоза целлюлоза, фруктоза малтоза, глюкоза сахароза дейді. В дейді. Яғни глюкоза фруктоза. Иә. Енді бұған дейін біз тест талдауларында да айтып жүрміз. Көмірсулар әдетте үш түрлі. Моносахарид, дисахарид және полисахарид. А моносахаридтер ол глюкоза, фруктоза, рибоза, дезоксирибоза және галактоза деген бар. Галактоза. Сонда жалпы сендер осы 5 моносахаридті білу керексіздер. Глюкоза, фруктоза, рибоза, дезоксирибоза және галактоза деген. Сонда дұрыс жауабымыз В болу керек. Келесі. 2 мол кальций жанғанда түзілетін кальций оксид массасы дейді. Онда теңдеуді жазайық. Кальций плюс O2 кальций O. Енді теңестіргенде 2 кальций, 2 кальций оксиді. Енді кальцийдің зат мөлшері 2 мол дейді. Кальций оксидінің массасын сұрайды сіздерден. Онда біз мынаның астына коэффициентін жазамыз. Зат мөлшері болғандықтан 2. Ал енді кальций оксидінің мөлшері сіздерде 56. 2-ге көбейтсеңіздер 112. Енді осы да міне 2-ні 112-ге көбейтесіз, 2-ге бөлесіз. Онда бәрібір 112 деген жауап шығу керек. Иә, Азиза, Макс дұрыс жауап жазды. 112. Келесі 8-ші тапсырмада күміс айна реакциясының нәтижесінде 21-де 6 грамм күміс тұнбаға түсті дейді. Реакцияға түскен этанолдың массасы. Этанолдың массасы. Яғни күміс айна реакциясы ол сіздерде альдегидтерге тән реакция. Онда этанол бізде күміс оксидімен әрекеттеседі. Енді мынау жерде сіздерде аммиак еріткіш ретінде қатысады. Сонда сірке қышқылы және күміс түзіледі. Енді есепте сіздерде күмістің массасын берді. Күмістің массасы 21-де 6 грамм. Онда сіздерге табу керек этанолдың массасын. Сірке альдегидінің массасын. Онда күмістің астында сіздерде MR көбейтілген коэффициент. 108-2 көбейтеміз 216. Этанолдың MR сіздерде 44. Енді осыдан мынау 216, 21-де 6, 10 есе аз. Онда 44-те 4-ті 10-ға бөлсеңіздер, 4-те 4 деген жауап шығу керек. Дұрыс жауап сонда сіздерде Д. Салам алейкум дейді. Уалейкум ассалам. Д жауап дұрыс. Так, мынау сұрақтарды енді біз тездетіп қарап жатырмыз. Өйткені бізде
Уақыт жағынан кішкене тығыз. Қазір бізден кейін сағат 9-да тағы бір тікелей эфир бар. Енді түсінбей қалып жатсаңыздар, мынау тікелей эфир бәрі сақталады. Қайталап көрсеңіздер болады. Мынау сұрақтар сіздердегі бүгінгі ОБТ-да болған сұрақ. Так. Енді келесі 9-шы тапсырма. 2 мол фосфорды жағудан алған өнімнің массасы дейді. Так. Онда біз жаңағы фосфордың жану реакциясын жазайық. Ол бізде фосфор оттегінде жанған кезде P2O5 түзу керек. Енді сіздерге берілген фосфордың массасы, бұл да жаңағы кальцийдің есебі сияқты. 2 мол берілген. Өніміміз ол бізде фосфор 5 оксиді. Осының массасын сұрап отыр. Енді зат мөлшері болса астына коэффициентті жазамыз. 4. Мына жерде MR-іміз P2O5-ке 142. Оны 2-ге көбейтсек 284. 284. Енді 2-ні 284-ке көбейтесіз, 4-ке бөлесіз, сонда сіздерде 142 деген жауап шығу керек. Немесе мына жерден қарасаңыздар, міне 4-тің 2 тең жартысына тең, онда 284-тің тең жартысы сіздерде 142. Енді осындай есептерде, мысалы жаңа кальцийдің есебі болсын, осы фосфордың есебі болсын, сіздерде мынадай жасауға болады. Мысалы есепте өзі сіздерде фосфорды беріп тұр, сол жанғанда түзілген өнім деп тұр. Онда фосфор жанғанда P2O5 түзіледі. Бұлай жаза беруге болады, толық жазбай. Енді фосфор теңестіреміз. 2 фосфор, мында 2 қоямыз. Енді 2 мол P2O5-тің массасы қанша? Сонда мынаның астында коэффициенті 2, мынаның MR 142. Яғни бәрібір осы 142 деген жауап шығады. Бұлай теңестірмей бастапқы зат пен соңғы затты ала салып та жазуға болады. ОБТ-да әсіресе көбінесе осылай жазсаңыздар болады. 90% реакцияда өзі не мен әрекеттеседі, не түзіледі, соны айтып отырады. Соны жазып қана толық реакцияны жазбай есеп шығара беруге болады сіздерге. Ең бастысы негізгі элементтеріңіз тең болу керек. Так. Жақсы. Келесі 10-шы тапсырмаға келейік. Терісіне сілті ерітіндісін тамызып алған адамға алғашқы көмек көрсету реті дейді. Яғни бұл практикалық сабақ, сіздерде бұл 8-ші класта қауіпсіздік техникасының ережесін оқисыздар, сол жерде бар. Енді бірінші сумен жуып, сода ерітіндісімен сүрту керек дейді. Сумен жуып, тұз ерітіндісімен сүрту керек. Калий перманганатымен жуу керек. Спиртпен жуу керек. Сумен жуып, сірке қышқылының сұйытылған ерітіндісімен сүрту керек. Енді жалпы принцип мынадай. Сіздерде сілті деп отыр. Сілті. Онда бізге ол ерітіндімізге сілті тамса, біз оның әсерін жою үшін оны бейтараптау керекпіз. Сілтіні. Бейтараптау деген сөз оған қышқыл құю керек. Яғни енді концентрациясы жоғары емес, концентрациясы төмен қышқыл құю керек. Сонда дұрыс жауабымыз қайсы болу керек? Иә, Е деп жатыр. Айткүл дейді. Дұрыс. Сонда дұрыс жауабымыз Е болу керек. Сумен жуып, бірінші. Одан кейін сірке қышқылының сұйытылған ерітіндісімен жаңағы қалған сілтіні біз бейтараптаймыз. Енді мынау сұрақты қазір сіздер еске сақтап алыңыздар. Біраздан кейін ол тағы да қайталанады, дәл осы сұрақ. Енді мынадай химиялық реакция берілген. Бұл жерде қарасаңыздар, міне, дельта H пен берілген, энтальпиямен берілген. Энтальпия мен Q-дың арасында қандай қатынас бар? Энтальпия мен Q-дың арасында. Бізде әдетте, так, эфир сақталады, иә? Бізде әдетте мысалы, энтальпияның орнына Q деп береді. Плюс Q немесе минус Q деп береді. Енді мынау жердегі мәнге қарасаңыздар, минус деп тұр. Минус. Минус 192. Онда жалпы мынадай формула бар. Дельта H тең минус Q-ға. Яғни біздің жылуымызбен энтальпияның мәні қарама-қарсы болады. Егер мына жерде сіздерде минус 192 килоджоул болса, онда мынау теңдеуде плюс 192 болады дейсіз. Экзотермиялық реакция деген сөз мынау. Яғни оны біз былай жазсақ та болады. Мысалы, мына жерде минус дельта H бізде минус деген мәнмен бір. Онда сіздерде плюс Q. Немесе мына Q-дың орнына бірден 192 деп жаза берсек те болады. Енді сіздерге осы тепе-теңдікті оңға қарай ығыстыру үшін дейді. Оңға ығыстыру үшін не істейміз? Онда бірінші
температураны жоғарылату дейді. Бізде оң реакциямыз онсыз да экзотермиялық. Оған ешқандай жылудың керегі жоқ. Онда температураны жоғарылату дұрыс емес. Так, температураны төмендету дейді. Бізде оң реакция экзотермиялық. Онда температураны төмендегені оған тиімді. Яғни бұл сіздерде дұрыс жауап. Енді ары қарай концентрацияны азайту дейді. Мынау берілген жауап мүлдем дұрыс емес. Өйткені концентрация ол қай зат екені айтылмаған. Но егер сіздерде концентрация SO3-тікін азайтса, онда тепе-теңдік 10-ға қысады. Ал енді SO2 немесе O2-нікін төмендетсе, онда солға қарай қысады. Сол үшін мындай жауапты бермеу керек мысалы тестке. Ол қандай қай заттың концентрациясы ол нақты айтылу керек, зат айтылу керек. Енді концентрация әсер етпейді дейді. Енді бұндай жауап беруге болатын шығар, бірақ бұл да меніңше дұрыс емес. Но бұл жерде нақты жазу керек еді. Мысалы, SO2-нің концентрациясын арттырамыз немесе кемітеміз деген сияқты. Қысымды төмендету. Қысым дегенде біз газдарға қараймыз. Мынау реакциямыз ол гомогенді реакция, барлығы газ. Онда мына жерде 2 көлем, мына жерде 1 көлем, мына жерде 2 көлем. Сонда реагенттерде жалпы 3 көлем болады. 3 көлем. А өнімде бізде 2 көлем. Енді бізде 10-ға қарай көлеміміз кішірейіп жатыр, 3-тен 2-ге кеміп жатыр. Онда біздің қысымымыз арту керек еді. 10-ға қарай қысу үшін. А бізде қысымды төмендету деп тұр. Онда бұл да дұрыс емес. Сонда дұрыс жауап сіздерде В жауап болу керек. Температураны жоғарылату. Так. Келесі. 12-ші тапсырмада. 12-ші тапсырма. SO3 сұйық емес па дейді. Жоқ, SO3 әдетте ол төменгі температурада, ол 40 Цельсий градустың өзінде ол жаңағы буланып шығады, газ күйге болады. Енді жаңа сіз қарасаңыз ана жерде Q плюс 192 деп тұр. 192 Цельсий градус кезінде жылуымыз 192 деп тұр. Жылуымыз. Ондай жоғары, яғни бұл реакция төменгі температурада емес, жоғары температурада жүреді. Ол жағдайда SO3 сіздерде газ күйінде болады. Ал енді келесі. Күкірт, магний, натрий қатарында элементтердің гидроксидтерінің қасиеттерінің өзгеруі дейді. Онда гидроксиді деп біз қышқылын немесе негізін айтамыз. Онда күкірттің қышқылы сіздерде H2SO4, магнийіміз магний OH2, натрийіміз натрий OH. Енді осы қатарда сіздерде қасиетіміз қалай өзгереді дейді. Енді өзі көрініп тұр. Енді бұл жерде гидроксид деп айтып отырған себебі, гидроксид деп айтып отырған себебі, күкірт қышқылының әдетте құрылымдық формуласын жазсаңыздар, H-оттек, H-оттек, S-2-оттек, не, мынадай болады күкірт қышқылының құрылымдық формуласы. Енді осы жерден көріп отырғандарыңыздай, 2 гидроксид тобы бар, 2 OH бар. Сонда күкірт қышқылының жалпы құрылымдық формуласын былай да жазуға болады. SO2, OH2 деп. Но көбінесе органикалық химияда қышқылдарды осылай жазғанын көрген болуларыңыз мүмкін. Мысалы сіздерде азот қышқылын HONO2 деп жазғанын көрген шығарсыздар нейтрлеу реакциясында. Сондықтан да мына қышқылдарды әдетте гидроксид деп те айта береді. Гидроксид. Енді осы қатарда бізде қасиетіміз қалай өзгереді дейді. Енді сіздер жақсы білесіздер, күкірт қышқылы ол күшті қышқыл. Натрий OH сіздерде сілті. Күшті негіз деген сөз. Онда біздің қасиетіміз қышқылдықтан негіздікке қарай өзгеру керек. Сонда дұрыс жауабымыз. Дұрыс жауабымыз бізде қышқылдықтан негіздікке. Я, бұл сұрақтар бұрын болған. 2018-де немесе 2017-де бұрынғы жылда келген сұрақ бұл. Енді биыл ОБТ-да ол қайталанып келіп жатыр сіздерге. Келесі, ерте кезден шахтерлардың қас жауы деп аталатын алканның молекулалық формуласы дейді. Так, бізде шахтерлардың қас жауы деген. Бұл сіздерде енді 11-ші класстың ең бірінші тарауында бар. Ол сіздерде мынау газ болу керек. Бұл метан.
Дұрыс, дұрыс, метан. Осыдан шатасып кетпеу керек. Шахтерлардың қашауы деген ол метан газы. Немесе метан газын тағы басқаша тағы қандай атаулары бар? Метанды басқаша тағы не деп айтады? Ва, дұрыс, иә. Метан дұрыс. Енді метанның тағы басқаша қандай атауы бар сіздерде? Әсіресе есептерде көп кездеседі бұл сіздерге. Ағаш күлі дейді. Жоқ. Кеніш газы. Я, шалшық газы. Батпағымыз енді сол шалшық газы болу керек. Шалшық газы деп айтады. Немесе бұны этан, метанды құрғақ газ емес, табиғи газ. Я, дұрыс, табиғи газ деп айтады. Табиғи газдың әдетте 98% метан деп. Кеше ғана сонда есеп болды сіздерде. Кешегі ОБТ-ның сұрақтарында. Жақсы, келесі. 14-ші сұрақ. Алюминий сульфатын, алюминий емес, мында негізі аммоний болу керек. Мен мында жаңа жазғанда қате жазыппын. Алюминий емес, сіздерде аммоний бұл. Аммоний сульфатын алу үшін 67.2 литр аммиак алынса, қажет күкірт қышқылының ерітіндісінің массасы дейді. Яғни біз аммиакпен күкірт қышқылын әрекеттестіріп, аммоний сульфатын аламыз. Теңдеуіміз мынау не? Аммиакпен күкірт қышқылы әрекеттесіп, аммоний сульфат түзіледі. Енді осы жерде сіздерге аммиактың көлемін берген. Енді есептеуді жеңілдету үшін сіздерге мына берілген көлемді бірден мольға айналдырып алуға болады. 67.2 литр деп отырғанымыз, оның зат мөлшері бойынша. Жақ, көлемді білеміз, молярлық көлемге. 67.2-ні бөлесіздер 22.4-ке. Сонда 3 моль. Немесе әдетте бұны сіздер енді ОБТ кезінде былай жазып отырмайсыз ғой, жалпы формуласын жазып отырмайсыз. Ауызша есептеуге болады сіздерде. 67.3 ол 3 моль. Онда 3 моль болса мында жазайық. 3 моль. Онда астында коэффициент 2. Енді күкірт қышқылының массасын табу керекпіз. X. Онда астында мөлшері сіздерде 98. Енді осыдан күкірт қышқылының массасын тапсақ, күкірт қышқылының массасы. Жағы 3-ті көбейтеміз 98-ге, бөлеміз 2-ге. Сонда 147 грамм шығу керек. 147 грамм. Енді арғырай бізге күкірт қышқылының емес, оның 30%-дық ерітіндісінің массасын сұрады. Яғни сіздерде мына табылған 147-іміз 30%. Ертінді дегеніміз ол 100%. 100%-іміз X. Осыдан сіздерде қай жауап шығу керек? Так, Сымбат, бұл осы сұрақтар тағы келуі мүмкін бе? Мысалы, ертең или басқа күні дейді. Бұл сұрақтар келмеуі де мүмкін, келуі де мүмкін. Бірақ көп сұрақтар қайталанбайды. Өйткені тест центрдің базасы әр күн жаңарып отырады. Бұл сұрақтар деген сіздер мөлшермен осындай тапсырмаларға дайындалу арқылы ғана келесі күнге көмегі болмаса, осындай есептер болуы мүмкін, формасы ұқсас. Бірақ дәл осы сұрақтар қайталануы мүмкіндігі өте төмен. Бір-екі сұрақ қайталануы мүмкін, бірақ көп, мысалы 5-6-10 сұрақ олай қайталанбайды. Так, соңғы жауап 490 шығу керек. 147-ні 100-ге көбейтеміз, 30-ға бөлеміз, сонда 490. Енді 15-ші сұрақта берілгенін оқысаңыздар, лабораторияда немесе тұрмыста денеге сірті тиіп кетсе, сол жерді салқын сумен жуып, содан соң сірке қышқылының 2% ерітіндісімен жуады дейді. Мынаны қараңыздар. Мынау сұрақ бағана бізде айттық қой, қайда болды ол? Так, неге 147-ні 30% деп алады дейді? Себебі 147 ол күкірт қышқылының массасы, а бізге алдыңғы есепте күкірт қышқылының процентін берген. Не? 30%-дық күкірт қышқыл деп. Яғни күкірт қышқылы сізде 30% деген сөз. Күкірт қышқылы 30%. Сол үшін біз оны 30% деп алдық. А ертінді ол әрқашан 100% болады. Жалпы масса ертінді болады. Алты. Я, мынау сұрақ жаңа естеріңізде болса, сіздерде 10 сұрақта болды. 10 сұрақта жаңағы
Kolga biz silte tögü basak ne isteyimiz degen sorak boldu. Silte tögülgende. Al endi mynau jerde onu ne isteyitinin özü jazıp koygan. Sonda mına eki sorak özü bir nuskada bolgan. Bugünkü bir nuskada osu eki sorak bolgan. Yani bir sorakta bir soraktın cevabı kelesi bir sorakta tur degen söz sizde de. Osu biyılgı jıl OBT'da osunday jağdaylar bir neşe ret kaytılanıp jatır. Misal oksas bir reaksiyamen bir neşe esep kelip jatır. Biyılgı OBT'nın tağı bir erekşeligi teoriyalı sorakka arağında eseptir köbrek bolup jatır. Eseptir. Onun içinde köptegin reaksiyalar burungı jıldar bolmağın reaksiyalar gelip jatır. Burungı jıldarda bolmağın reaksiyalar, yani sizler jaksı bilensizler, eğer testpen dayındalsanızlar, burungı bazalar körüp jürsenizler, sol burungı bazada jok reaksiyalardı karap çıkınızlar kitaptan. Alda uaqta. Ekeni sonday sirek reaksiyalar. Misal keşe bir esep oldu, Chrom kışkılın alu. Chrom O3 plus H2O. Ostan H2 Chrom O4. Now Chrom kışkılın alu reaksiyası. Misal burungı jıldın bazasının testlerini karasanızlar, bunda esep bolgan jok. Abilgı jılda osu boldu misal. Tak. Енді мынау сұраққа келейік. Сонда сұрағым мына жерден басталады. Сірке қышқылының 2%-дық ерітіндісін мен жуат дейді. Енді 300 грамм ерітінді дайындауға қажет сірке қышқылының массасы. Бұл оңай сіздерде. 300 грамм сізде ерітінді. Оның 2% сізде еріген зат. Яғни мына процентті санға айналдыру үшін 100-ге бөлеміз. Сонда 300 бен 100 қысқарады. 3, 3-ті 2-ге көбейтесіз. 6 грамм. Бұл есепті ауызша шығаруға да болады сіздерге. Так. Келесі. 16-ші сұрақ. Әр қап 50 грамм, мынау тартыптан, тартатын, әр қап 50 грамм тартатын 5 қап картоптан алынған глюкозаның массасы, егер картопта крахмалдың массалық үлесі 20% болса, ал практикалық шығымы 50% болса дейді. Мынау есеп бұрынғы жылдың базасында болған, бұл 2017-де болды ғой деймін. Нақтысы. Так. Сіздерде 5 қап картоп тұр міне. Әр қайсысы 50 кг-нан. 50 кг-нан. Сонда жалпы картоп сізде болу керек. 5 қаптың жалпысы сіздерде 250 кг. Ал енді 250 кг сізде жалпы картоп бар. Мына жерде қарасаңыздар, картопта крахмалдың массалық үлесі 20 дейді. Сонда осы 250 жалпы картобымыз ол сіздерде 100%. 100% жалпы картоп. Енді осы картоптың 20%-ы, 20%-ы сіздерде крахмал. Онда масса крахмал. Бірінші масса крахмал тауып аламыз. Сонда бұл жерден 250-ді 20-ға көбейтіп 100-ге бөлесіздер, сонда немесе қысқартып жіберуге де болады. Сонда сіздерде 50 кг крахмал болады екен. Крахмалдың массасы 50 кг. Енді ары қарай крахмал бойынша сіздер глюкозаның массасын табу керексіздер. Онда теңдеуді былай жасауға болады. Крахмал ол сіздерде С6H10O5 негізінде ол полимер, жақшаның сыртында N деп тұрады. N. Но бірақ бұл есепті оның полимер екенін біз қарастырмай ақ қойсақ та болады. MR біз тек қана мына өзін ғана есептейміз. Ал енді глюкоза сіздерде MR 180. Крахмалдың глюкозадан айырмашылығы екі сутек протек, яғни бір суға аз. Онда глюкозамыз 180 болса, одан 18-ді азайтамыз, сонда 162 ол крахмалдың MR болады. 162. Енді крахмалдың массасы сіздерде бар, 50 кг. Осыдан глюкозаның массасын тауып аламыз. Глюкозаның массасы бізде неше шығу керек сонда? Жауабы А дейді. Глюкозаның массасы осы жерде. Екісіміз 50-ді 180-ге көбейтеміз, 9000. 9000-ды 162-ге бөлсек, так, 55 бүтін бір сан шығу керек. 55 бүтін қанша шығады сіздерде? Анан 2-ге көбейтсек, 2, 8, 16, 14, 15,
55.156 ма осылай шығады. Ал енді сіздерде енді 55 болып кетсе, ары қарай оны жоқтап алды деп аламыз. Енді ең соңында сіздерде мына шығын бар. Практикалық шығын сіздерде 50% болса деп тұр. Онда мына 55-те 56 килограмм сіздерде ол теориясы болады. Ал енді біз практикасын табу үшін осыны тағы да көбейтеміз 0.5-ке. Яғни шығымға көбейтеміз. Сонда сіздерде 27-де 78 килограмм деген жауап шығу керек. Дұрыс жауабымыз сонда А жауап. Бұл жерде ең қарасаңыздар енді сандар көп сияқты көрінеді. Бірақ кішкене ойлансаңыздар, мысалы 5 қап картоп бұл 250 килограмм. Оның 20%-ы крахмал, крахмал таптық. Крахмал бойынша глюкозаны таптық. Оның жартысы, яғни 50%-ы бізде қажет практикалыға. Осылай есепті шығаруға болады екен. 17. Енді биылғы ОБТ-ның тағы бір ерекшелігі есептеріндегі осы молекула саны бойынша көп тапсырмалар беріп жатыр. Әр күнгі тестте молекула саны. Яғни сіздер мынау зат мөлшері тең N бөлінген N Авогадро. Яғни Авогадро саны бойынша мына формуланы жақсы білу керексіздер. Авогадро саны сіздерде тұрақты 6.102 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесі. Енді теңдеуді жасасақ, сіздерде теңдеуіміз калийдің сумен реакциясы. Калийдің сумен реакциясы. Енді берілгені калий атомдарының саны берілген. Калий атомдарының саны. Одан зат мөлшерін тауып алуға болады бірден. Яғни зат мөлшері калий. Ол жағы берілген 1.806 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесін бөлесіздер. Авогадро санына 6.102 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесі. Осыдан 0.03 мол шығу керек. 0.3 мол. Енді калийдің зат мөлшері бар. 0.3 мол. Бізге сутектің көлемін сұрап отыр. Мынаның көлемі 2. Онда астында 22.4. Калийдің астында үстінде мол болғандықтан астына коэффициентін жазамыз. 2. Енді 0.3-ті 22.4-ке көбейтеміз. Бөлеміз 2-ге. Сонда көлем H2-міз 3.36 литр шығу керек. 3.36 литр. Бұл шығып отырғаны сіздерде теория. Теория. Ары қарай шығым берген 90%. Жаңағы есеп сияқты, яғни осы шығымға көбейтеміз. Мына теориялығымызды көбейтеміз 0.09-ға. Сонда сіздерде 3.024. Яғни 3.36-тан кішкене аз шығу керек. 3.024 литр шығу керек. Дұрыс жауап сонда С болу керек екен. Так, С, иә. С деп жазып жатыр. Балнұр жазыпты, Елман жазыпты. Так, келесі. 18-ші тапсырмада 10 грамм эквивалентті металды тұздық шығылмен әрекеттестіргенде 5.6 литр сутек бөлінді. Бұл метал деді. Онда бірінші теңдеуді жазамыз. Метал сіздерде эквивалентті. Онда метал хлориді және сутек түзіледі. Металдың массасы сіздерде 10 грамм. Сутектің көлемі сіздерде 5.6. Онда астында 22.4-ті жазамыз. Металдың малярлық массасын біз білмейміз. Онда X. Коэффициент болмайды. Енді осыдан X тапсақ, онда 22.4-ке көбейтесіздер. Бөлесіздер 5.6-ға, сонда 40 шығады. 40 сіздерде кальций. Я, бұл жауап дұрыс. Қалдыгүл жауап беріп жатыр. Келесі 19-да. Мөлшері 5 мол метанды термиялық ыдыратқанда түзілген сутекті мыс оксидімен тотықсыздандыруға жұмсағанда түзілген мыстың массасы дейді. Яғни екі реакция айтып отыр сіздерге. Біріншісі сол метанның айырылу реакциясы. Бірінші метанның айырылу реакциясы. CH4. Бұл 1800 градус қыздырған кезде. 1800 градуста. С плюс 2H2.
bölünet. Енді осы жерден H2 түзілген H2-міз мыс оксидімен әрекеттеседі дейді. Сонда сіздерде мыс және H2O түзіледі. Енді метанның зат мөлшері 5 мол. 5 мол. Онда сутектің зат мөлшерін табамыз. Коэффициенттері 1 де 2. Онда 5 2-ге көйсек 10 мол болу керек. Онда сутегіміз 10 мол. Оны мына жерге жазамыз. 10 мол. Не? Мына жерден 10 мол шығады. Өйткені 5-ті 2-ге көбейтесіз, 1-ге бөлесіз. Енді осы бойынша мыстың массасын табасыздар. Массасы x. Астында 64. Сутектің астында сіздерде зат мөлшері болғандықтан коэффициентін ғана аласыз. 1. Онда 10-ды 64-ке көбейтесіздер. 640. Я, дұрысы 640 болу керек. Келесі 20-шы есепте. Так, балалар, менде бізде қазір 10 минуттай ғана уақыт қалды, сол үшін кішкене жылдамдатып жатырмын. Так. Енді келесі 20-шы тапсырмада 9 кг глюкозаны спирттік ашыту арқылы алынған этил спиртінің көлемі этанолдың тығыздығы берілген. Яғни сіздерге мынау теңдеуді білу керексіздер, глюкозаның ашу реакциясы. Енді осы жерде глюкоза 9 кг. Табу керексіздер, этанолдың көлемі дейді, онда бірінші массасын табамыз. Көлемді біз 22.4 бойынша таппаймыз, өйткені этанол сұйық зат. Массасын табамыз, содан кейін тығыздығы бойынша ары қарай көлем. Мынау формула бойынша көлем тең масса бөлінген тығыздық деген. Онда малярлық масса глюкоза жаңағыны есептегеніміз 180. Этанол 46, 2-ге көбейтеміз 92. Енді 9-ды 92-ге көбейтесіз, бөлесіз 180-ге. Сонда 4-те 6 кг шығу керек. 4-те 6 кг. Ал енді бізге мынау жерге орнына қойсақ, енді тығыздықтың өлшем бірлігі грамм миллилитр. Сонда 4-те 6 кг-ды граммен жазамыз. 4600 грамм. А тығыздығымыз 0,789 грамм миллилитр. Енді осыдан бөлсек 5830 шығады жоқтап миллилитр. Ол сіздерде литрмен 583 литр болу керек. Так. 21-ші тапсырмада гидролизденгенде қышқыл орта түзетін тұздар дейді. Биылғы сұрақтарда көбінесе кездеседі гидролиз теориялық сұрақтардан. Сосын жай индикатордың түсі деген сұрақтар. Соны жақсылап қайталаңыздар. Онда гидролизді білу үшін сіздерге мынау кестені білу керексіздер. Күшті қышқыл, күшті негіз. Ал енді сіздерде міне қышқыл орта түзу үшін дейді. Қышқыл орта болу үшін сіздерде күшті негіз бол, күшті қышқыл болу керек. А негіз әлсіз болу керек. Ол әлсіз деген сөз мынау тізімде жоқ негіздер болу керек. Енді осы бойынша қарайық. Алюминий хлориді. Онда біз алюминийді негіздердің ішінен қараймыз. Жоқ. Яғни алюминий хлоридінде мысалы біреуін ғана жазып көрсетейін. Онда мынау затымыз ол алюминий гидроксидінен және тұз қышқылынан құралған деген сөз. Яғни метал ол негізден келеді, қышқыл қалдығы ол қышқылдан келеді. Енді қарасақ алюминий гидроксид мынау тізімде жоқ. Онда ол әлсіз деген сөз. Ал енді H-хлор міне тұр. Күшті қышқыл. Онда күшті. А бізге керегі мынау қышқылдық орта көрсету үшін күшті қышқыл әлсіз негіз болу керек. Сонда А жауабымыз дұрыс. Енді осылай тағы қайсы жауаптар? А, F, H дейді. Иә. Дұрысы А, F, H. Яғни F те бізде әлсіз негіз күшті қышқыл, әлсіз негіз күшті қышқыл. Келесі бізде 22-ші тапсырмада химиялық реакция теңдеуіндегі қысымды 4 есе арттырғанда тура мен кері реакцияның жылдамдығы дейді. Онда біз жылдамдық теңдеуін жазайық. Жылдамдық теңдеуі оң реакцияныкі. К көбейтілген СО-ның концентрациясының квадраты, О2-ның концентрациясы. Квадрат деп отырғанымыз ол коэффициентінен алынды. Енді В керіміз, енді осы жерге мынау 4 есе дегенді 4 есені. Біз концентрацияның орнына қоя береміз. Ол тез жылдам есептеу үшін. Онда СО-ның алдында сіздерде 4. 4-тің квадраты. Ал енді
kısımda arttırdı dedi. Onda kısım ol bağırlık zatka bir dey. Onda otektin koncentrasyası da 4. Sonda 10 reaksiyanın jıldamdığı 4, 16, 16'nın 4 көбейтесіздер 64 есе. Ал енді кері реакцияның жылдамдығы, бұл кері. Ол сіздерде кері реакцияда мынау оңнан солға қарай СО2 ғана бар. Онда К көбейтілген СО2-нің квадраты. Ал СО2-нің орнына да 4-ті қоясыздар. Сонда 4-тің квадраты 16. Сонда кері реакциямыз 16 есе, оң реакциямыз 64 есе артады екен. Так. Мынау қазір 25-ке дейін қарап жүрейік. Сосын аяқтаймыз. Өйткені бізде уақытымыз таяп қалды. Мынау жерде сіздерде енді бұл оңай. 3-ші топ А топтың элементтері дейді. Яғни сіздерде бор мынау жерде болу керек. Мынау элементтер. Сонда дұрыс жауабымыз галлий, алюминий, индий болу керек. Келесі кремнийге тән қасиеттер дейді. Но бүгінгі көп оқушылар білмеген сұрақтың бірі осы. Онда мынау сіздерде кітапта кремний деген тақырыпты қарасаңыздар, міне, химиялық қасиеттер деген жерде оқысаңыздар. Ол кремний кәдімгі жағдайда дейді. Едәуір енжар, ол тікелей фтормен әрекеттеседі. Сонда бір жауабымыз фтормен әрекеттеседі. Екінші кремний металдармен силициттер түзеді. Силициттер түзеді деп тұр. Ал ең соңғысы мысал, ұсақталған кремнийді оттекте қыздырғанда кремний 4 оксиді жана, кремний 4 оксидін сүзіп жанады дейді. Сонда дұрыс жауаптарымыз осы үшеу болу керек. Яғни тікелей фтормен әрекеттеседі, металдар мен силициттер түзеді және ұсақталса оттекте жанады деген. Так. Енді ең соңғы сұрақ. Бізде уақыт толып қалды. Енді қалған 5 сұрақты біз мен анау YouTube каналға оны немен жүктермін. Сіздерге ертең қалған 5 сұрақтың түсіндірмесін. Бізге глицерин жататын органикалық қосылыс дейді. Формуласы және халықаралық атау жүйесі бойынша аталуы. Жалпы сіздерге глицеринді тап дейді. Оның басқаша атауы қалай? Сосын ол қай класқа жатады? Осы 3 сұрақ сұрап отыр. Мында глицерин сіздерде мынау зат. Оның класы сіздерде көпатомды спирт, өйткені 3 гидроксид тобы тұр. А оның атауы пропантриол. Пропантриол. Жақсы, құрметті оқушылар. Осымен біздің бүгінгі тікелей эфиріміз өз мәресіне жетті. Енді бізде уақыт жағынан өте тығыз болғандықтан осылай бірінші тікелей эфирімізді жылдамдатып өткіздік. Егер жаңа тікелей эфир барысында түсінбеген сұрақтарыңыз болса, оны қайтадан осы записті көрсеңіздер болады. Қалған 5 сұрақты міндетті түрде ертеңге дейін YouTube каналға жүктейтін боламын. Аман сау болыңыздар. Ертеңгі сабақтарда кездескенше.